Саламатсыздар ма, сіздермен бірге Бәрін білеміз каналы. Бүгін сіздерге телефон версиясын қалай өзгертеді деген сұраққа жауап беремін. Ол үшін сіздерге root права қажет, сосын мына программа қажет. Оған кіреміз. Сосын сіздер систем деген папкаға кіреміз. Build деген не файл тұр, соған кіреміз. Оны басып тұрып редактировать етеміз. Открыть редактор текст. Енді мына жерде телефоныңыздың версиясы тұр. Міне қазір менде менің телефонымның версиясы қазір 6.0. Міне менің версиям 6.0. Ал енді бұны мысалға қалғанша өзгертуіңізге болады. Енді сіздерге қазір мен бұны мысалға 8.00 қылайын. 0. Сохранить войти. Міне сосын андай папка шығады. Файл. Удалить тастаймыз. Да. Енді перезагрузка етеміз. Перезагрузка болды. Ал енді телефон версиясын көрейік. Міне телефон версиясы 8.0. Ұнаса лайк басып, каналға жазыла отырайық. Сау болыңыздар.